Саламатсыздар ма оқушылар, 7-ші сынып алгебра кітабының 6037-ші қарайық. Бізге есептің берілуі, есепте көрсетілген қосу азайту амалдарын орындаңдар делінген. Олай болса, мен 1-ші есептің берілуін жаздым. Бұл жерде қарайтын болсақ, бөлімдері бірдейі, яғни 4-4 депті. Сондықтан біз ортақ бөлім берудің қажеті жоқ, бөлімін тура 4 деп жазамыз да. Al mândalul sandartul uzara cosamus. X minus ușche cosamus A plus per D. Cosas mușelier de cosamus. X plus A minus ușche per D cosat mușac minus X bulungin tur. Vot ne o să-i ceramus. Iecândiste de zolai, bulungire per D A A, sunt tot ambus caitimus, anul ești când ai uzgirsis calculul ce zamus. Bulungire turhan, алмында тұрған сандарды өзара азайтамыз. M плюс M-мен азайтамыз. M плюс M-ді. Мына жерде плюс болып кетті деп ойлауларыңыз мүмкін. Себебі M-нің алды минус. Және де мына жерде минус бар. Минус пен минус бізге плюсті беріп тұр. Енді минус M-мен плюс M қысқарады, жойылады. Сол кезде N, N қалады. Бірінге бірінді қосатын болсақ, 2N бөлу А. Үшіншісі, екеуінде де бөлімінде бірде 2 бар, сондықтан біз 2-ні жазамыз. Ал енді алдындағы сандарды өзара қайтем жазайтамыз. 5X плюс 1 минус 2X. 5X-тен 1X-ті азайтсам, 4X плюс 1 бөлінген 2. Келесі бірде 4-ншісі. Төртіншісі де дәл солай, бөлімдері бірдей, сондықтан біз 4-ті жазамыз бөліміне. Ал мұны өзара қосамыз және де азайтамыз. X минус 1-ге қосамыз, X плюс 2-ні және де азайтамыз. X плюс 3-ті. Мына жердегі минус 3 неге плюс 3 болып кетті деп ойлауларыңыз мүмкін. Себебі 3-тің алды минус және мына жерде минус 1 минус пен минус 1-ге плюсті береді. Тең. Минус x пен плюс x жойлады. Тағы бізде не бар? X қалды, е? Ал енді 2-ге 3-ті қоссам 5, 5-тен 1-ді азайтсам 4. Қосылған 4, бөлінген 4. Келесі, екеуінің де бөлімінде M бар, сондықтан біз M-ді жазамыз. Ал енді алмын жазатын болсақ, 3 P-ден азайтамыз, 2 Q-ді азайтамыз, Q-P-ді қосамыз Q-ді. Неге Q-ді қосып бердік? Себебі Q-дің алды минус, және де мына жерде минус бар. Минус пене минус бізге плюсті береді. 3 P-ден 1 P-ді азайтсақ, 2 P болады. Және де 2 минус 2 Q-ден 1 Q-ді қосып беретін болсақ, минус Q. Бөлінген M. Келесі. 6-сы да дәл солай, бөлімі барлығының бұл болғандықтан біз бұл деп жазамыз. Келесі, қосамыз е, алмын 2А қосылған 1, қосылған 3А қосылған 1, минус А, плюс 2. Себебі, неге плюс 2 болды? 2-нің алды минус, және де мұна жерде минус бар, минус пене минус қайтып тұр, бізге плюс 2-ні береді. Ал енді ары қарай жазатын болсақ, 2А-ға 3А-ны қосын 5А, 5А-дан 1А-ны азайтсам 4А. 1-ге 1-ді қоссам 2, 2-ге 2-ні қоссам 4. Қосылған 4, бөлінген B. Вот міне осылай шығарамыз, өте оңай есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.